Ерлік пен елдіктің шежіресін жинақтаған әскери тарихи музейдің маңызы зор. Елорда төріндегі жаңа музей жас буынды тәрбиелеу ісіне лайықты үлес қосады деп сенемін. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық әскери патриоттық орталық жұмысымен танысу барысында құрметті қонақтар кітабына осылай деп жазып, өз қолтаңбасын қалдырды. 6000-нан астам жәдігерді жинақтаған тарихи тағылымы тереңде жатқан музей жайлы әріптесім Елдар Бақпаев баяндасын. Бұл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың елордадағы ұлттық әскери патриоттық орталық ордасына қадам басу сәті. Ежелгі заманнан бүгінгі күнге дейінгі әскери дәстүр мен мәдениеттің даму тарихын таныстыратын музейдің баламасы жоқ деуге толық негіз бар. Тарихын білмейтін елдің болашағы бұлыңғыр екені баршаға белгілі. Өткенді саралап, болашақты бағамдай білу жолында қазақстандықтар ғимараттағы экспонаттардан ғибрат алары анық. Сол себепті де ежелгі заманнан бергі қайсар да қайратты қазақ батырларының қару-жарақ жиынтықтары жан жақты паш етілген. Көп функционалды ғимараттағы экспонаттардың басым бөлігі Қазақ хандығының 550 жылдығы мен ұлы жеңістің 70 жылдығына орай жинастырылған екен. Білектің күшімен, найзаның күшімен ұлан ғайыр жерді сақтап қалған ұлы тұлғаларды ұрпаққа мирас ету орталыққа жүктелген басты міндет. Мәдени мұрада барынша қамтылып, ұлттық бұйымдардан өзге тұрмыс тіршілікті бейнелейтін экспонаттар, қару-жарақтар ұсынылған. Мысалы, тас дәуірінен бастап ең алғашқы тайпалардың арасында, рулардың арасындағы ерте замандағы тас дәуіріндегі қақтығыста пайдаланған тас дәуірлер, шақпа тас деп аталынады, содан кейін тротиктер деп аталынады, содан кейін барып тас дәуірінің бір мезолит деген дәуірінде садақ ойлап шығарған. Музей залдарынан Ұлы Отан және Ауған соғысына қатысқан қаһармандар жайлы деректерді көре аласыз. Жәдігерлердің арасынан Сұрапыл соғыста отан үшін от кешкен батырлардың фотосуреттері мен жеке құжаттарын табуға болады. 40-шы жылдардағы қару мен оқ дәрілердің түп нұсқасы. Сол кездегі ұшқыр ұшақтар да бар. Мұнда тіпті Құралайды көзге атқан Әлия мен Мәншүксінді қазақтың қайсар қыздарының портрет мүсіндері бейнеленген. Қазақстанның тарихы ол егемендік пен еркіндік жолындағы күрес тарихы болып табылады. Осы орайда елбасымыз қарулы күштеріміздің жоғарғы бас қолбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасымен қорғаныс министрлігі әскери қызметшілерді және жастарды халқымыздың қаһармандық тарихы үлгісінде тәрбиелеуге және отаншылдығын дамыту мақсатында осы музейді құрып отыр. Әскери музей Қазақстанды әлемге жаңа қаһармандық қырынан да тантумен құнды болмақ. Елбасы мағыналы музейдің мазмұнымен танысу барысында Жасұлан республикалық мектебінің оқушыларымен кездесіп, отанды бала кезден сүйіп, оны көздің қарашығындай сақтауға жеттігін жеткізді. Мынау музейді әдейі сендер көрсін деп жасадық. Жастар келіп көрсін деп, бұрынғы ата-бабаларым қандай елімізді қорғаған, жерімізді біздің кешегі отан соғысында қанша батырлар болған, қандай қарулар. Сендер жас кезіңнен әскери қызметке бейімделіп келе жатсыңдар. Жасұлан мектебімен салғыздыңдар дейі. Ұнайды ғой бәріңе. Солай. Әр жерден келіп отырсыңдар. Бақытты болыңдар. Аман есен болыңдар. Елді қорғауға дайындалыңдар. Ол үшін күшті болу керек. Қару жарақ тұру керек. Бәрі жағынан. Ел тарихындағы тұңғыш әскери тарихи музейге оң бағасын берген мемлекет басшысы орталықтың құрметті қонақтар кітабына өз қолтаңбасын қалдырып, жұмыстарына сәттілік тіледі. Елдар Бақпаев, Өмірбек Әзімов, 24 KZ, Президент Теле радио кешенінің көмегімен Астана.